біздің халқымыз мейірім мен махаббатты ана сүтімен бойына сіңіреді. Ұлтқа адалдық сияқты асыл қасиеттерімізді ата-бабаларымыздан алдық. Қазір біз көп балалы жағдайы төмен ата-аналарға үй беру жұмысын бастадық. Жаңағы балалардың ананың қуанышын көргенде өзіңде бір керемет сезімде болады екенсің. Дархан көңіл мен елгезектік біздің басты қасиетіміз. Қолымнан келген жақсылықты мен аямаймын ешкімнен. Ол саған шабыт сыйлайды да. Бұл туралы айтып, адамдарды қанаттандыру керек. Ол істей алса, мен неге істей алмаймын деген сұрақ туындауы керек. Мейірім мен ынтымақ әрдайым кез келген қайғыға төтеп бере алады.